жаңа біз ашылғаннан кейін 2005-те ашылды, өнді шықты, бата шықты, одан жабылып қалды қой. Бірақ енді бір Аллаға шүкір, аруақтар енді сізге рахмет. Осы бұлақ көрсе көзін аштық. Міне хикмет деген осы ғой. Үн шығып атыр, сөз шығып атыр, бата шығып атыр. Енді сөздерге бата да, ол деген болса бұрын қайдан қалды. Осында келіп тазаланған жолын көрсеткеннен кейін сөйтуге болады екенінде енді көріп отырған сұңқарлар болса айтып кеткімге отырды. Ол болады, әркімді өзіне байланысты да. Сол ана жалған неге алданбай, тезірек амал қылып, енді бірінші өз тағдырын құтқарады ғой, одан кейін елге пайдасы тиеді. Сол мүмкін екенін өзім міне алған хикметін айтып кеткімге отырды бұл жерде. Енді қаншама халықты қарап отыр ғой, міне бір жылдан бері осы тылсым тобы бар, сұхбаттасу тобы бар, ата жолы тобы бар. Басында қалай болды, қарсылықтар болды, неше түрлі сөздер, сонда көбірек қуат алмасу керек, ана білгенді айтып сөзбен және өзіңнен шығарып отыру. Оның орны толып отырады екен де, толған кезде сол және Құранның қазақша мағынасын оқып, одан кейін осы ата жолының жазбаларын оқығанда ақ нұрмен ба тола бастайды, оны сезіне бастайды. Енді бұл жерде тазаланбаса тағы болмайды. Енді қаншама жылдан бері арам жедік қой, енді дәретсіз тамақ жедік, соны қамшымен жағып шығару керек. Содан кейін от пен судан өту деген, енді қамшы от болса, судан да міндетті түрде өту керек. Жаңағы Алматы болса, әлі көбейе дейтін, Абылай хан атаның басынан да шығады, біз соны көбейтеміз енді, Құдай қаласа, соған дейін аманат алып. Сол енді бұл жерде сол әр адамның өзінің қолында мүмкін екен, бұлақтың өзінде әрбір адам бұлақ қой бір. Қасиетсіз адам аз ғой қазақта. Сол енді сол көзін ашу әркім өз қолында тұр деп есептеймін енді. Өзіңізге осы жерде рахмет айтамын. Енді қара, бұл жерде Құдайдың бергені маған мың сарайдың есігін ашасын деді ғой. Бұл қазір мен өзімді түсінбедім де, мың сарай ол не есік? Кейіннен сосын барып кейіннен Абай атамыз мыңмен жалғыз күресін деп, яғни ол мың күнә екен. Сол мың сарайды есігін ашу үшін мен мың күнәмен күресуім керек. Ол енді біз Абай сияқты, Шәкәрім аталарымыз сияқты, біз ондай бір тәлім тәрбиеде болған жоқ. Біздің заманымыз басқа болды. Біз күнәні көре салдық. Енді сенің жасамаған да күнәларың бар ғой. Мысалы ол ана тұрған сарайдың бәрі ол күнәні жеңіп бару керек. Бірақ ана сарайдың мен есігін сол ашу үшін ол күнәні мен жасаған жоқпын. Менде жоқ ол күнә, ол тағдырыма сыймайды да. Сондықтан бұл не деген, ол үшін не істеуім керек? Мен солмен кездесуім керек қалайда. Сол күнәмен кездесіп соны жеңуім керек. Ол қандай ол? Ол ауру, ол басқа бір жағдай, ол бір я ол бір зина, ол бір зинаның басқа бір түрлері, сондай осылардың бәріне ол жағдайда енді маған соны ана қамшымен жеңесің деп мында. Мына қамшыдан осыдан мен бір құтылып қалған жағдайым бар. Ол қандай? Оны бұрынғы шәкірттерімізден Құраннан сұрайды. Сөйтсе қазір мынандай жағдай екен. Мына еркектер абай болу керек. Қазір ақ бола әйел адамдар деген өзі бір сондай нәзік, қай нәрсеге де бір бейім тұрады ғой, төмен жиілікте тұрғаннан кейін. Ақ боларымыз қазір осы деңгейге шыққаннан кейін сен ертең сондай өзіңде бір топқан. Сол уақыттарда енді сол сен мұқтаж болып сұратасың Құран, анау саған жауап бере алып тұрады. Сонда сенің өзің деңгейінен артық ешқашанда әйел адам ақпарат шығармай деген. Өзің тақуалық деңгейі. Тақуалық деңгейі қай жерде тұр, болды, одан асып шығарылмайды. Еркекке келінше, еркектерді елшіден жараттым деген, сен тақуалық деңгейін төмен болғанмен де, сен жоғары тұрдан, жоғары сәтін биікке саған жетелейді, ақпарат жоға түседі, міне. Айырмасы сонда. Мысалы, мен қазіргі жазған жазбалардағы менен, менің өзім деңгейім екі жасына келмейді. Ол ана жазбада Алла 10 жылға кетіп қалды. Алда кетіп қалған жазбада тұрған. Енді оны осылай, мен енді мына бірінші сол мына қамшыменен ана күнәлермен кездесіп жеңу. Яғни сол кезде оны есіне аласың ғой. Сол күнәні сен жасағандайсың да, сен соны жеңдің. Міне Алланың берген. Сондықтан мына қамшы ұстау бақсылық, ол міндет болу керек. Ол үшін әуелі өзі дайында болу керек. Ендігі қазіргі ата жолын білімін неге оқу керек? Өйткені үн сонан келеді. Бірақ ол ата жолын білімін қалай пайда болады? Енді сол болу үшін ана ол білімнің бәрін қамту керек. Сол білімнің бәрін қамту үшін мен мына мектептің десін бұлай қойшы, маған Інжілді оқытты. Құранды әуелі мен Құранды оқып алдым.
Құранды бір 5-6 жылдан кейін сосын түсі сенен Інжілді оқын деді. Інжілді оқын. Інжілді қарасам ішіндегі, ұнағатсам, бұнда тұрған Құран, қарым, Құранның кітабы да енді. Анаусы дұрыс, мұнаусы дұрыс деп, сонымен Інжілменен олып, бүгеттіп де ішіне кіріп алып, керемет бұның бәрі Құран ғой қалай айтып өткенім. Сөйтіп жүріп, бір күні сен Тәуратты оқы деді. Тәуратты оқыдым. Сосын Тәуратты оқыдым, Забурды оқыдым, сөйтіп жүрген арасында маған енді анау көп кітапты енді үйде кішкене оқыдым, философияны оқыдым, сопылықтың барлық әлемдегі бүгіндердің бәрін, сол қай жерде соны іздеп жүр, соның сопылықтың жын туралы солардың бәрін оқыдым. Сонда барып мен солардың ішінен теріп алдым, олардың ішінде бәрі жаман деу емес. Мысалы мен Нақшбайын дейді оқып шықтым, барлық әулемнің ішінен мен өз керегін алдым да, теріп алып сол керегін алып осы ата жолы жазбасында сол үнді пайдаландым, сол ана ақпараттар деректерді. Көрдің ба, сонда қарап отырған кезде отырған олардың дегенде қарсылығы бар ғой. Соны жеңу үшін сонда мына ата жолының сол жазбасында тұр да, ол жалғанып тұр, оның ар жағында ақпарат тұр, оның енді аян тұр, оның айтылған басқа да құпиялары бар, маған көрсеткен. Солардың сен енді, егер де сен соны меңгеру үшін мына ата жол жазбасын, сен соны үндерді меңгеру үшін қазір біз сопылықпен, тарихатпен, анамен меңгермей жатыр. Сен ананың баран, мен оқыған сенің бәрін оқып шығуың керек. Көрдің ба? Сен 8 жыл Құранды отырып, кәдімгі зерттеп оқуың керек. Сандардың есебін шығаруың керек. Сосын сен анау тұрған философияның бәрін талқылауың керек, психологияны талқылауың керек, оны мына емшілік істермен салыстырып көруің керек. Сосын біздер қазір 7-8 жыл жылдарымен төбелесіп, соның бәрін өтуің керек та. Сен оның бәрін өтетін болсаң, сен ол кезде әр сұңқар осы атау жолын меңгеріп, оның бәрін өтетін болса, біз қай уақытта біз түзелеміз? Ол міндетті түрде жол жасап, соны мені сүрінген, мені енді көп нәрседен Алла тағала алдында көрсетіп, сүріндірме алып, белгімен алып шықты, сол қорғауда жүрдім да, маған жеңілдік берді. Бірақ бәріңе бірдей ондай жеңілдік бермейді ғой. Құдай бір адамға жеңілдік берді ме, қалған содан үйреніңдер дейді. Сөйтіп мен жеңілдікті сендерге дайынды берді, кейін бұл да бұл, сонда бұл да Алланың өзінің хикметі. Кейін сен бұның сонда ана кісі қалай өтті екен мынадан деген бір ой пайда болады. Мысалы менде ой бар, Абай атамның шәкәрім осыны қалай білген деген бір менде бір таңғалысы болады, әр несін жатқан. Қалай осының бәрін сонда сол заманда жүріп, осының бәрін білген, сол Құдайдың хикметі ғой бұл. Осының сондай жағдайды болған деген, міне мың сарайдың есігін ашасың деген қазір жазыла береді, жазыла береді. Енді осылардың бәрін адамның рухани халі бар ғой, мен енді бәрін айта бермеймін, небір рухани халдарды көргенмін. Алланың есімін төрт рет кездестім, онан басқа да ана Адам ата, Хауа ана мен бүкіл пайғамбарлардың несі, олардың бәрі деректер ғой енді тұрған. Түніменен кейде таң атқан жайды өмірде мен жазып шығады, тұрғанда оны ұмытып қаламын оның бәрін. Керек кезінде әйтеуір сонда мен жаныма жазып жатқан құпия білімдер ғой. Енді осылардың бәрін мен оның бәрін кітапқа жазып, оны айтып шығу мүмкін емес. Ол өзімен кетем керек. Бірақ оны кетіп жоғалтуға болмайды ғой. Соған жалғанып тұрсың, яғни мен тұрған бір кітапқанамын. Бірақ оны өзім де білмеймін. Сол мен кітапқанамын мен ұрық тұрғанда осы мен әйелдерге таратуым керек. Ол ұрық арқылы мына пайғамбарымыздың құпиясы сонда болған. Пайғамбарымызға Құранмен бірге кітаптардың бәрін сыйғы жібергенде пайғамбарымыздың ұрық арқылы ол бір рет қана төсектесіп болды ма, ол бүкіл өмірінде. Ең үшін ондай бұны мүмкін емес, сол ұрық арқылы кітаптар ғана әйелдерге жазылған. Міне көп әйелдерге. Әйелдерге қалыс араб халқының осынан керемет болып, кейіннен бос дамыған ділдік тұрғыда соған байланысты екен. Енді менде кітап сол әйелдерге ол рухани тұрғыда белгілеп жатырмын. Әйтеуір мен кейде айтатын сен рухани тұрғыда некеленіп тұруым керек деп. Сол әйелдерге ол рух тұрғыда жазылып жатыр, ол ертең бір замандарда қайтадан ол бейнеленіп шығады ғой. Осын тарату керек. Бір енді соған тарату жалғану үшін не қылды? 10 ай отырып зікір өлеңді жазғызды. Онда да ол оны ақы болмаса мен жаза алмайтын едім. Оның көңіліне қарап мен 10 ай бақтым қасқа бағына отырып. Маған тақырыптың ғана үнін шығарып берсе. Үнін ұстап аламын, Абай менен шәкәрім оқып отырамын да, ол рахаттан ішіне кіріп кетемін да. Сонда жалғанды. Сөйтіп сөйтіп қазір біздің 282 өлең жалған бұл енді не ол? Осы тұрған анау тұрған мен көрген халдердің бәрі жалғаны. Енді мен оны ұмытып қалсам, маған көрсетпесе, маған былай жазылса, құпия жазылса, сендер оны анық көре бастайсыңдар да. Міне ұстаздан шәкірт озар деген сондай. Бірақ айналып келгенде біз соған жазғанымыз керек. Осыны енді тіптен мені жеп көрсе жеп көре берсін, тіптен мүлдем атам. Бірақ Алланың берген сыйы ғой мына зікір кітап. Алла ата жолының бөлімі Алланың берген сыйы ғой осы.
енді қазір осы дауыспен, үнмен, олардың бәрі Алланың берген бізге ортақ сыйы ғой. Ол жерде біздің пенденің пәленше деген ол іштарлық деген ол дұрыс емес та. Осы жағдай қазір іштарлықпен осы өздері жауып жауып тұрады. Меңгеру керек осыны. Бұны тоқ берген жазды деген бұл айтыны ұмыту керек. Тоқ берген емес бұны. Бұны Құдай берген сол жазғыздар айтты, Құдайдың бергені. Бұның бәрі ол алтын біздерден. Құранда айтқанда біз сендерден, міне біздерден. Біз деген аруақ. Ана әр сөздің екі шатауы бар. Біздер ең көп, ең қазіргі қазақ халқында қасіреттің өзі, ана арабтарда қарасаң ондай жоқ. Қазақтың сөзі, қазақтың сөзі ұзын дегеннің өзі, біз әр сөздің екінші ұғымын, үшінші ұғымын іздемей, бізде яғни оны түсіну мүмкін емес жаратылысты. Тұра жауы. Сондықтан бізде екі, үшінші, тіптен төртінші ұғым болады. Төртінші ұғымды Алла үнемі өзгертіп отырады. Соны Құранда айтқан. Үш кісі сырласса, төртінші менмін деп. Яғни төртінші ұғымды Алла заманға қарай өзгертіп отырады. Төртінші орын. Орын ғой ол. Оны философияда орын деген үлкен бір ұғым ол. Орын деген ол вакуум. Орын айналып келді. Сондықтан анау ойпат енді тағы не осы бүкіл сондай ақпараттардың бізге керек сол нұрын орны қазір зират орындары. Міне қазіргі біз жағдайда енді бізге бірлік керек. Бірлік керек енді сен қазір кеше мүмкін бе жеті адам Абылайхан басына барды. Біз соған лайық болмасақ та жеті адам әйтеуір бізге оп-оңай тауып берді да. Біз тапқан жоқ бізге тауып берді. Тауып берді. Иә тауып берді. Көрдің ғой ол да хикмет қой енді. Енді алда тұрған Шыңғысхан бабамызға дейін қаншама осындай қуатты орындар жатыр. Халықтың шомылатын нұр ошақ орындары. Бұны енді ата жолы қорғамаса кім қорғайды? Оларға зиратқа енді қалайды, бұрын мен ит сияқты жүрген жерде жұртпен арпалысып жүретінде неге мынандай мен келесіңдер деп. Ана ақболларға айтсам, осыған ырза болмайсыз ба депті міндет қылатын тұғында. Міне осының көбірек қазір қалайды бірлік келіп ата жолы біздің мынау ең бірінші осындай ойпат жерлеріміз қорғау керек та. Ана Әлмерек атаның басына барып адамдар ішіп жатыр. Бұған қазір ел билікке керек жоқ. Кешесін қуызымен деп отыр. Ел билікке осындай қазіргі Абылайхан атаға қанша айтқанмен көбісі қарсы болып жатқандар көп. Неге ол Түркістанда емес дегенде? Бұл ақылдың негізделуі. Қарап отырсаң сол Абылайхан атамызға қазақтың тағы да Құран оқиды бір жері қимай отыр да іштарлық қой. Ол жерде мүмкін маған жарайды Абылайхан атам болмағанның өзінде ақылды адам ойламай онда бұл Абылайхан ата емес мүмкін оның жұбайы шығар бәйбішесі бар сөйтіп сондай шығар енді қазір сондай түрлі ду көтеруге болады ғой. Бұл қабір табылып тұр мына 15-20 ана жерде 17 адам жатыр дейді. Сондай орын тауып тұр бұл зират орын. Бұл деген бір қазақтың бір мына біздің тегіміз сонда Құранда не деген Құранда мынандай аяттарда 60-шы сүре 13-ші аятта қабірдегілерін ұмытқан кәпірел сияқты болмаңдар дейді. Енді қазіргі айтқанда ел биліктің мас қапшылардың мына төре тұқымдарының бәрін істеп отырған кәпірлік қой. Қабірдегісін ұмытып отыр ата тегін текке тартыла алмай тұр да мен тексіз деген осы мінекей өзсіз кезде қазір екі айырды кім текті кім тексіз. Ал енді қарапайым мана қазақ халқы ар жақтан отқан әйтеуір өзін күн дұрыс көре алмай отқандар 5 теңгеден салып қуанып жатыр да үлесін қосып жатыр. Ол өзіне жетпей отырса да әйтеуір біреу 1000 теңге бір мүмкін садақасын салып жатыр бұлардан не болады олар тек тұр олар текке тартылу. Ол төренің тұқымынан дейміз бірақ олар үшін Абылайхан айтады бұл қазақтың тұлғасы кезінде бұл Құдайдың түсірген құл деген өзі текке тартылып жатыр да міне. Керісінше ата жолында ондай текке тартылу жоқ міне. Қазір сол аққу сұңқармын мен керемет болдым дегендер олар үнсіз кезінше іштарлық қылып жатыр. Мінекей осыдан ақ анықталып тұр ғой енді. Бірақ енді осыны қалай біз енді әрі қарай оны түсіндіре аламыз. Бұл енді неге енді қазіргі сендерге тапсырма осыны мына орыстарға. Орыстар ол орыстар түпкін кезінде Абылайхан ата оларға зәбір көрсетсе де мүмкін олар не қылса да ол осындай қазақ жерінде Абылайхандай хан зират орнын тауыпты сосын сөз жерде нұр бар екен шомылатын деген түсіндіру керек та ол жерде осындай шомылатын нұр бар адамдарда бір рухани бір жеңдік болады десе олар жатпай лап қояды. Олар келіп кәдімгі басын тағзым қылады. Путиннен бастап келеді ол міндетті түрде. Біз осыны енді болмаса ана біздің мына ел билігімізде мына білімді қауымда түрі олар ұялмайды. Ұялмайтын себебі неге қазақта білейді ар ұят дейді. Ар ұят дейді. Ар ынсап дейді. Ар ұждан дейді. Ар намыс дейді. Ортасын танақша қойып жатады. Төрт
таңдақты неге не? Ой кеу, мұна қарама қарсылық нәрсе, мұна кеу, қарама қарсылық. Олғаны, мұлы, мұнау, ар ұят деген, ұяттың өзін арға қарсы қойуға болады. Егер де ұят қызыл болмай, сол ұят бұлан білім болып, ұят білім байналып кетсе, ол арға қарсып көреді. Қаз ұялам деген көңішін деген абай атамыз айтқанда, ұят деген қазір білім бар да, ол арға қаршымыз деп отыр. Ұяттың білім жоғын ол бар ғой. Қараш, қазір масқап бәрі ұятты айтып отыр. Оны ұялу керек, мынау керек, ұятты болу керек, осындай болу керек дейді да, бірақ ол арды қалыптастыруға қарсы қызмет жасап отыр, масқап. Осын қарғыз, осын ұқтыру керек та. Міне ар ұят, сендер енді қазір осы шығармын. Енді ар ұждан дейді. Ұждан туралы білім бар, тарихатшылар да тұр мінекей ұждан. Бірақ солар сол тарихын сол білім арқылы ұждан туралы бұл қазіміздің сол тарихатшы болып жүрген солар, солар арға қарсы шығып отыр. Көрдің ба? Өйткені неге? Ар білімі жоғалып кеткен. Шәкәрім атамыздың айтып кеткен әлемді ар білімі құтқарады деген. Енді ар ансап туралы бар қазір ансапты болу керек дейді. Ой, оны қазір білімді қауылса ансап туралы бәрі өлтіріп өтті. Бірақ сол ансап білім арға қарсы болып отыр. Арды өсірмеуге. Міне біз осыны біз ашып беруіміз керек. Қазіргі біздің мақсатымыз қазір сендер қазір енді осы зікірден шындықты келтіріп алсыңдар, сөздер шығып отыр, халық сонан көбісі енді отырған біздің топтағылар сонан бір нәр алып отыр. Ол неден? Олай ештеңе мен түсініп жатқан жоқ. Бірақ соны тыңдап бұдан ерекшелік бір үн бар екенін біліп отыр. Бұл неден? Бұл айналып келгенде сол анадан ар қуатып тұр, соған жасырын түрде жалғанып жатыр. Ана ардың салмағын түсініп жатыр да, ол анадан ештеңе сөзден ұққан жоқ. Бірақ сол ана ар біліміне осылай біліп жатыр. Осы ар білім деген мінекей қасиеттер. Сондықтан не істеу керек? Қалай да алланың келтірген білген осы зікір арқылы соны тұрақты түрде жалғап отыру керек. Енді мынандай қауіп бар. Ақындық, қазір сен ақындық осы жерге шабытқа жалғандың ғой. Енді мында қауіп бар. Қауіп қандай? Сен сәл ғана арам жесе, сәл ғана енді қателікті болсаң, келешек сен қарама қарсылыққа жалғап кетесің. Сосын сенде басқаша ерекше шабыт пайда болады. Я қарық бараттар кез келеді. Қазіргі анау тұрған бұрынғы керемет бата беріп жүргендердің бәрі олар әншілер. Әншіліктің өзінде ар жағында ақындық тұр ғой ана үнді түсінетін. Солар әншілер сияқты да қазір мына әншілер жалаңаш шығып небір әндерді айтып жұртты еліктіріп кәдімгі рахаттан бұл жалған бір ләззатқа толады ғой. Сол сияқты мына біздің бата беретіндердің өзі ар жағында тегінде сондай қасиет болған үнді не болған. Енді сол үнді ол ана үннің өздерінде тегінде тұр ғой. Соны ана қара ақпаратқа қызмет жасатып қойып жатыр да. Міне кері қарай қызмет жасап жатыр. Мына ақындық шабыт деген осындай. Осындай келген кезде қазір қана әйелдер жазып жатыр ғой. Енді қазір әйелдер осылар қауіпті. Егер еркектікті біз көбеймесек, қазір соңқалдап көбеймесек, арамында соны азарт болмаса, олар соның арасынан тықпалап жібереді. Ол неден болады? Оны қалай аттану ғой? Қалай анықтауға болады дегенде, енді мен осы құпиямыздың оны мына әйелдердің арасында өз бір бірінен әйелдер білет, әрқайсысы жеке жеке қасиеттің иелері. Әрбір әйел өзінің қасиетінен өзінің артықшылығын ашылған сайын өзінің биіктігін түсінеді. Міне осы қауіпті. Ана өзінің бір саладан ол биіктігін дейді ма, ол енді ешқайсысынан төмен түскісі келмейді. Мен анадан биіктімін дейді. Сөйтеді да енді өзара көре алмастық болады, бір сондай сондай араға салып жібереді да жүректе кек пайда болады. Жүректе кек пайда болды ма? Болды. Бір теріс ақырады. Жүректе кекшілік пайда болды да. Ана қазіргі отқан бір-бірімен шап-шап-шап болып кәдімгі арбалса кетеді ғой бұрынғылардың айтып. Міне сол арқылы болған кәні кек солай көрініп отырады. Сондықтан қандай бір керемет аққу болсын, қандай керемет бір не болсын, кек болды ма? Болды. Абай болу керек. Мен қазір мен аққуларды тәрбиелеп жүргендегі аңдайтын сол. Сосын бірдеме сондай болса мен тиіп тұтайын. Керек жоқ оны айтты. Не шаруаң бар онда деп. Сонда бір әйел жамандамас, мүмкін ол артықша, бір әйел жамандамас, мүмкін ол қазір кекшілдік. Міне енді осы кекшілдік бар жерде, онда міндетті түрде теріс ақпарат тұрады. Қазір мынау оп, еп, талып тұрса деген не мақсат тұр? Ол кек тұрған.
мен орыс болмаймын деген кекшіл деп. Кекшілдік бар ма? Ол да тура жолда жоқ, ана теріс ақ қой. Сосын енді қазір мен латынша бөлмені осындай дегенде, онда не тұр? Онда кекшілдік тұр да. Кеп тұр онда. Құдайсыз мен өзім зейін дегенде, ана орысқа деген аза кек сондай тұр, ана тұр. Ол ана үбіс солай салып қойды. Осында кекшілдік мінекей. Енді қазір көш жерде ана аққосынқаларын бәрі тоқпырын ол деген ауылға қарсы шыққан ондай деп, қазір өзін олардың бәрін осы кекшілік кіріп алған да. Жібермейді сол кекшілікті. Міне осы жағынан. Жалғандығы бір керек. Енді ол кек менің өзімнің әйелімде де пайда болды. Қарасам, кейін қарасам, маған ана иман досым Данахан деген жазмайды. Тақаз, қараңыз, анау кімнің мінезі өзгерген дейді да мен кемпірімнің. Сосын қойшы, сенді соны ажырылмасаң, сен екі кемесің деп қойсатын. Кейіне мен білмесі сол анау қасиетке жалғана жалғана қанды, мен бәріне істем деген болып, сосын біреуге кәдімгі ерегісе, соны қалай тұқыту керек сондай. Бұл қазіргі бұрын солында кекті қолдан ұйымдастырды. Айтады, ана аққулар атты, мұна Мұратқаны өзің бес, дұрыс емес осы. Осын сындыру керек дейді да. Ал енді сен тұра ақпарат жинай. Несі қандай-қандай, соған саған сен ақпарат жинап алып, соны батаға салады. Қалай да сен не болды? Міне ағылдық осылай болады. Мына кекшілікпен. Мен әйелімде осындай кекшілікке түсіп келдім, кейіннен байқадым да. Ол айтқан сол ана үстем көп болған, ол бәрі биік тұру керек сондай бір адамды айтқан ғой. Кімге исламның көңілін ашса, онда тура жолға кімді тура жолға түсірсе, оған исламға деген көңілін ашады. Яғни онда сенің пайғамбардың сүннеттері қандай болса, қамау арсыздық десе, соның бәрін бүйтіп қабылдайды да адам көңілі кең болады. Сидіре болады. Яғни төмендей береді. Олық болсаң кішік бол деген. Ислам тура жолға түскен сайын адам төмендей береді. Ол сен ана боқталады, не қылады, кешіре салады да қойшы деп. Міне соны кеңдікті меңгеру керек та, анау қанша саған ұрсып жатыр, қанша сен не қылады, жапа көріп жатыр, соны заматын ұмытып көріп бар, бірақ соны қалай да соны құтқарудың амалдарын жасау, оған да құлық керек. Оны әйтеуір ол түртілеу керек, басқа деу керек, түсіндіру керек деген да, ал боқтаған боқтауға болмайды. Оны боқтай берсін сені. Ау менде де қарап отыр, кім біледі, кімге барамын деп. Осындай жағдайда мінекей, ал енді кім өзін мен анадан артықпын, мен қалай да соны дәлдеймін десе, онда кекшілік бар. Осы қазір біз өткен қамшыны атқандарда мен сырттан байқалып отырмын. Мына кеше мына Абылай хан атанған тізімді жастықаның сөзінде қарап отырсам, сондай кекшілдігі балдарды шығарып жатыр. Арамызда бірақ әлі тақуалығы жетілмегендер көп болды. Бірақ онсыз енді болмайды, енді бәрі қысқарта берген менде болмайды. Біз 17-мен тоқтап, мақтан қосымын. Міне осыған сендер енді осындай мына еркектер қазір ұстаздық меңгеру керек. Әйелдерге қауымына түсіндіру, еркекке бағынбаған әйелде міндетті түрде онда жүрегінде кекшілдік болады, онда тәкаппарлық болады, онда ол міндетті түрде қазір маңдай көз ашқан сонымен жанысады. Сол жерде тұрақты. Ібіліс не істейді енді? Көп әйелдер қазір осын біз анау есікті аштық қой енді. Енді қазір бұл жерге ібіліс те кірісті. Ібіліс өзінің ыңғай ұрпақтарының ішінде жасырын тұрған өзінің осындай қаралығы бар, осындай сүйекке сіңіп кеткен жасамыр, соларға енді кедергі қоймайды деп білесіз. Болсын, меңгерсін. Олар тез меңгереді. Қазір сол кірген мына осы тұрған қазір төртінші дәрежеге дейін, қазір тез сендер қазір қанша уақыт болдыңды, олар ойланбастан жетіп келеді. Сендер қамшыны тазарып қойды, олар тазармай ақ сол дәрежеге келеді да. Өйткені ібіліс не дейді? Ібіліс саған ұйықтап бір күн ғана жауап тастайды да, болды, кедергі жасамаңдар деген. Ол келіп, келгеннен кейін бар, сосын ібіліске қосады, ана ақпараттар келістіруге қосады. Сондықтан бүгін осының бәріміз біз төртіншіге біз келтіріп алдық па, өзі бесінші, алтыншыға қайтадан дайындалуымыз керек та, оған қағидан өзгертуіміз керек. Міне көрдің ба? Мына қамшысыз ондай болмайды мынадан өтінен. Сонда қазіргі жағдайда да мына қамшылай көбейту керек, ал қазір рұқсат бердім, мына зікірмен тыңдаңдар, шығара беріңдер, енді мына құранға да жалғаныңдар деген. Өйтіп сөйтіп көбеймесек болмайды да. Бірақ сол ешқандай қамшыны өтпегендер де ертең сол құранға сол үйінде отырып ақ зікірмен жалғана береді, тазара береді, сырқат белгісін қоя береді. Мына жағдай енді кез келген уақытта есесінен анау керемет біз бата беріп жүргендердің бәрі құлайды. Оны ібіліс енді оларды қолдамайды. қолдамайтын себебі олар енді өздерінің атқарып болды жұмысын. Қазір ана жалған бата беріп жатқан, жалған мөр ашып жатқандардың бәрі өзіне өзін оларды көрінді қарсылық ібілістің өзі қылады. Тасап кен, яғни айттым ғой, сендер дозаққа жақындаған кезде айтады, ой, мен
Алла маған мынаны бұйырғанда сендер тастап кетеді деген. Сол аятта міне. Қазір сені кәрімат қылып жетелеп отыр ғой. Менің әйелім де сөйтіп жетелеп еді, ертең оны күтіп жүрмін де қай күні тастап кетер екен деп. Тастап кетеді бол, ана жабылып қалады. Ештеме дерек шықпай, ана батада шықпай қалады бәрі сондай. Сол әміз қалады, ананың бәрін тастап кетеді қазір жалған бата берушілердің бәрі. Оғанды көрім де құдай осылай жаратып қойған ғой. Белгілі дәреже келген кезде ол тастап кетеді. Болды алдар сосын ана өзінің дозақтық екенін сонда сезеді. Ана дозақтық белгілер басталады. Міне осындай жағдайда қазір біздің қатарымыз сондаймен көбейді тағы да. Біздің қатарымызда зікірден хабар алу үшін сондайлар көбейді. Абайлап отырмын. Бұны енді еркектер болмаса мен мысалы мен жалғыз өзім оның бәрін қадағалап отыра алмаймын. Міне қазір сен арқылы осыны сендер қазір тез көтерілмесеңдер, сендер осыған нық болмасаңдар, тақуалықта осына бекем болмасаңдар, бізді қазіргі бұл жоғарыдан енді құлатады. Сүріндіреді міндетті түрде. Енді құлата алмайды, себебі неге? Білім тұр. Әуес қолында алды, мен білімнен жеңілдім деп болды. Анау бұл әруақтық білім қазір қазақ халқының ата жолында бәріне мектеп. Зікіріміз тұр болды. Құранымыз тұр. Осы үшеуі тұрған кезде енді ата жол құламайды. Бірақ біз енді жалпы ата жол құламайды, арасында сақтана, бірақ келінше біз азайып кетеміз тағы да. Азайып кетеміз. Міне осыны сендер енді мына топтарда осы сендер шығармашылық тобында көбірек соны жазылу керек. Енді ертең енді біз осыны бұл неге күтіп бұндай жағдай болып тұр? Біз қазір осыны қазақ ұлтын өзіміз былай меңгеріп алуымыз керек. Әсіресе мына қазақ ұлты өзін. Сонан кейін бар ертең ана басқа ұлт жаппай келген кезде орыстар біз сендердің қазір 3-4 жыл жүргендеріңді орыстардың 3-4 ай ішінде меңгеріп алады. Себебі неге? Оларға үлес көрсетіп көмектеседі. Міне. Үміт солай көрсетіп кедергі қоймайды. Өйткені сол орыстар арқылы қазақ халқын құлату керек. Біз аға ұлт болу үшін біз үнемі тақуалықта өйткені қазақ халқына берген Алла тағала осы дайында. Міне қазақ халқының әулиелердің көп болғаны. Сондықтан біз әулиелерді көбірек ашуымыз керек. Біз солай енді мына жабық тұрған сөз алашқа хан бар, жабық тұрған соған Алланың ең қуатты нұрлары әлі алда тұр. Біз соған сатылап көтеруіміз керек. Көрдіңдер ме? Қазір мысалы осы Абылай хан бабамыз деңгейіндегі нұрлар ашып болдық па? Одан кейін тағы да жоғары ақпараттық нұр ашылды. Ол аталардың жағалбары осылай көтере береді да. Ал бірақ оларды біз кірлетпеу үшін біз енді кірлетпегенде қалай біз оларды ешкім кірлетпей жоғалта алмайды. Бірақ айналып келгенде ана бастарына сол жамандықтарын тастап кетеді да біз барған кезде соны жалған алмай қаламыз да. Сондықтан бұл жерде қазіргі сол ата жолының бірігіп ең болмаса біз ойпатты жерлерді қорғауымыз халықты дұрыс жараттату осы тазалықты шариғатты мына киімді ең болмаса осы қалыпты болу керек та міне ал онан кейінгі міне сөз дұрыс бәрі сөздер бәрі шығады бірақ оның ар жағында мінез болмаса анау ар жағында кекшілдік болса мақтан болса мен қалай да анадан мен асып мен сонан кегі ар жағымда тұрады да мен анадан асу деген ол кегі аламын деген бір сосын қазіргі жағдайда әйел адамдар мына қасиет үлкені бір бірімен қырысып кетеді міндетті түрде олар әйел адам деген кәдімгі қаласам әйелдер анау қасиет асылғансам қателіктерін көріп отырады да анау дейді дұрыс тақуалы дұрыс емес неге ол маған ақыл айту керек дейді да мен мына жағым артық я болмаса менің оның жасым үлкен онан деген сияқты осындай болып бұл ортада не істеу керек еркектер болу керек бір осыны қадағалату егер де әйел адамдар осындай бірлікте бола алмайтын болса демек олардың жүректерінде ол кекшілдік бар оның тақуалығы яғни еркекке сәждесі жоқ бұл жерде әйел адамдар бірін біріне осындай бірін бірін тыңдап деген ол ондай мүмкін емес көп бұл бұндай тек қана әбіл сарып қана жалғайды перілікпен әйел адам әйел басқарып бәрі соған жылғанып болса ол жерде перілік тұр перілік бір біріне байлап қояды айтқан істетіп қояды сұс болады перде ол еркекте солай жүгіртіп қояды кезінде ағаналар шықты ғой 500 адам дедім сол перілік арқылы бастады ал тақуалық арқылы тазалық арқылы болатын болса ол кезде еркекті тыңдау керек қалай да білімді онда қандай еркек сол білімді жоғары соны меңгерген ата жолын қазір біз нені еркектер қазір немен ерекшелену керек біз қазір мынау
мына бірінші мына білімімізбен, тақуалықпен, білімімізбен, сосын мына қамшыдан ақсақтың ақбақсылық. Егер де сен ақбақсылықты сол меңгеріп қамшыдан тазарттың ба, қандай кәрамат деген әйелдерден сен биік деген ұғымды қалыптастыру керек. Өйткені сол әйел сенсіз тазарылмайды. Мейлі анандай, мейлі қандай керемет болса, дүниенің бәрін көріп біліп тұрсың, бірақ сенсіз оны. Осы нәрседен мен ұтылып қалдым. Осымен айтамын. Ұтылып қалған себебім мені қамшыға болмайды дейді жаңа Құраннан сұрайды. Сізді қамшыға тұрамын, сізге қамшы болып. Осы менің екі жыл мен қамшыға түскен жоқпын. Екі жыл қамшыға түспегеннен кейін жұрт айтады да, сіз одеколон себу басыз, әтір себесіз ба? Жоқ, әтір себемін мен. Қайтып мен өмірімде әтір кегенмін мен деп. Үстіңізден әтірдің иісі шығады дейді да. Сөйтсем анау қамшыға түспегеннен кейін Құран бар, өзін тазалық сақтап жүргеннен кейін мен үстіме шынан жұпар иіс шығып жүреді екен да, қазір ондай шықпайды. Оған мен өзім кәдімгі аппақ болып сөйтіп жүрдім да, бұл анау сопылардың соған мен мақтаныш көріп, сөйтсем ол мақтаныш емес. Мен ана сонда Құранда отырған ғалымдар мен машайықтар, залымдар, олар алтын күмісі жинап алады да Алланың жолынан тосады деген аятты кейіннен мен маңдайымды сарт ете қалды ғой. Сонда мен алған ана қуаттың бәрін жинап, оны жұмсамай өзім ұстап жүрген да, алтын күміс қой жинап алған қуат. Сосын иіс болып шығады ол, жұпар иіс болып. Сосын қамшы қалай түстім, оның бәрі жоғалып кетті. Керінше үстіме сасық иіс шығатын болды. Мен оған қазір ойлай алмай қайта анау өткенін байқаймын. Мына мен адамдар қазір сендер қамшылап жатқан уақыттарда мен парға неге кейде моншаға тапсырып беріп жатқан өйтіп ма сонда боланға қарасам денемнен ана май шығып жатады да бұның бәрі қайдан келді деп иіс қой енді ол. Сонда мен үш төрт қабат киінген соны иіс қалай өтіп кетті деймін да шапан киіп сөйтіп қамшылаймын ғой. Енді сендер тым тырысы бар уақытта демалатын уақыттар болады, сол кезде монша барып қанша сыққанын үш минут ешқандай машық қылмайды да. Осыдан байқадым, мен ана тұрған өрісті алады екенмін ғой. Бұның бәрі ертең сен де осыдан өтесің деп. Сондықтан қазір сол қалың киім осы бастан қалыптасу керек. Қамшылау деген сен ана өрісің қалың болмаса, әйтпесе ана иіс өзіңе сіңіп кетеді да, өзің қараланасың, сонымен төмендеп кетесің. Міне осы жағын сонда сөйтсем мен ана әйелдер не істеген маған. Мен сол қамшыға түссе, егер де мен қамшыласам болады, биікке көтеріледі, іштері жанады, болмайды, ана өзі шәкірттерді қамшылады, сөйтіп қамшы тоқтаған жоқ қой. Сөйтіп мен тоқтатып қойғанда, ақырында келді де сол маңдайыма сарт ете қалып қойды. Мен сенен биіктің деген шықты. Ана сөйтіп те әйелімді кемпірімді өсіріп жіберді де, бір күн айтты, сен мен айтқаным ғана жүруің керек дейді. Неге десем, адам маған айтып тұр дейді де. Күнде мен өзі соны, ал әйел деген ол былай ішінде әйел деген бала ғой деп де қойдым. Бірақ сөйтсем оның бәрі шын болып шықты артынан. Ібіліс мойнынан ұстап сені солай жығамын деген соң. Дегенде ол мақсат не тұр сонда? Ібіліс сол уақыттарда мені қалай тұтап, қазір мысалы Абылай ханның басын көтеру, Қабанбай батын көтеру, мына сендер мынандайға жеткізу болмайтын еді да. Мен Алматыда байланып қалар едім да. Сол кезде аңдады. Сол кезден бастап сол қақпан құрған ғой. Сол қақпан құрған мен ғана алдағы тұрған нәрсені қалай жібермеу керек. Әйтеуір оны әруақтар қолда өткізді. Енді мен ол өмір бойы өйтіп арпалысып жүре алмаймын ғой. Енді сендер алға шығу оларың керек. Сендер жассыңдар ғой мінекей. Қазір еркектер ата жолындағы небір мықты, мысалы сенен де мықты еркектер жүр да, бірақ олардың сенен әлдеқайда қуат, мықты ол тақуалық та ұстауы мүмкін ол бұны, бірақ міне олардың көбісі білімге деген құмарлығы жоқ та, оқымайды. Оқығанмен сіңіре алмайды, тегінде жоқ. Міне сенің қазіргі артықшылығың білімде болып тұр да. Сен ана институтта отырдың ғой, партада отырдың. Іздендің көрдің, бала кезден сен білімге құмарлы. Ал көбісі кәдімгі қой баққандар ғой кәдімгі білімнің. Міне осыларға қиын болады. Сондықтан қалай да білім керек. Бұл жерде ниетке қарай немене жалғану деген де бар да, өзіңіз айттыңыз ғой, заман келеді біреуі оңғатады дейсің деп. Сол сіз айтқанда сізге жалғанады деген ақпарат келді ғой. Мен сізбен алғаш танысқанда қамшыға келмей тұрып намазды сол алғаш бастаған кезде аянмен сізді көрсетті де. Ол сізге жалғанғанды сезініп сізге жазып жүрдім ғой. Иә. Сонда енді қазір анығын ұмытып қалдым, бірақ сол кезде жазғам сол түсті көрдім де. Сонда жалғанғандардың бірі болдым деп қуанғанмын, соны топқа жазғам. Сонда ол жалғану мысалы үшін ата жол жазбасы болсын, былай сіз неге жазбасаңыз да ана үнді алдын ала салып тұрады да. Ол қалай болды? Айтылған нәрсе менде ол қалай болды? Мысалы
мен соған жалғанусын қаншама сынақтардан, кедергілерден өткізді. Я көй келген. Ана үнді түсінусін мен небір кедергілерім, ол қаншама кітаптардан, қаншама басты қатырған оқтың есеп соңынан кедер ғой енді. Сүйіп-сүйіп бар кейіне үнге жалғандым. Үнге жалғанған кезде ол қандай жағдай болды? Алдында көрсеткен мен ма күздік, ма терден тігілген киім киіп алған екен, ауылдың алдына барып, мен жүрек ашуға келдім десем, артымнан бұрып та ол, сенің не, қаяқта сенің жүрегің ашып қой деді де шығарып жіберді, сөйлей бер деп. Мен сыртын сырттан шығып тұрмын, мен қалай мен деп ол, неге үн келмейді деп. Соны мен түсінбедім де, сөйтсем сол уақыттарда мен тылсымнан сол ауылар қанда, мен ауылға солай жалғанған екен де. Міне, ауылға анау жұртқа былай салып жатса, мен оған солай жалғап жіберген екен. Яғни мен жүрек өмір салып қойған. Сөйте барып, мен ана мен үнді танып екінші жағын кеттім ғой. Соның қарсылықтарын өтті, қаншама осы қақулармен соғысып, анау дұрыс емес, батам дұрыс емес деген солардың бәрін өттім ғой талдап. Бұл мен жүрегім танып тұрады да, ол дұрыс емес екен. Қалай дұрыс емес дейді да, дұрыс емес мына бата деп. Солай өтті. Енді осы тәжірибе қалған келді, ол енді білімге айналды. Сол білім енді не болды? Сен соның бәрін өтпесін, сен жалғандың да. Мен ана жеткен жерімнен бастап, сен әрі қарай жалғастырып кеттім. Міне, осылай болу керек. Енді қара, сенде қазір жетпейтін нәрселер бар, бостық кеңіз. Ол сенің ата тегіңде жоқ. Яғни ол жаңағы мен айтқандай, оның сен сынағынан өтуге сенің өмірің, ғұмырың жетпейді. Бірақ кезінше екінші мұратқандар бар ғой. Анау үшінші мұратқандар бар. Оларға сенің жоғың тұр міне. Сондықтан бұл жерде мысалы тоғыз еркек, өзі тоғыз төре төбеден келмейді ғой. Тоғыз еркек бір жүретін болса, бір әрқайсын өз бір-бірімізге алмасамыз. Көрдің ба? Сонда неде Қарасайдан басында Бақдадта 90 шәкірттің болады деген, мен білмеймін, неге 90 деп түсіндім де? Неге 900 емес деп? Сонда 90 шәкірт деген ол 900 болар, 9000 болар, халықтың бәрі соған келдім. 90 шәкірт деген сонда біз 90-ны жауып, тоқтыған батырымызбен қазақтың қалып ол. Біз 90 түрлі қасиет дегендерін бір-бірімізбен біріктіріп тұрып, осыны меңгереді екенбіз атау жоқ соны қазығын не, 90 менен. 90 шәкірт деген де. Қазір осыны, қазір бәрі керемет болып жүр ғой, осылай қайта керінше, анау менсінбей, сен деген менсінбейін көп оқып қойдым, мен өйттім, бүйттім дейді де, бірақ айыл маған келіп жатыр. Әсіресе мен төренің ұрпақтары бар, мен Забурда оқыған, мен тарихатта оқыған, мен анада оқыған, мен мынада оқыған. Сен айтамын, сен топқа қосыла бер, сен топпен. Жоқ, мен сізге бірден қасыңда көмекші болғансам деп сөйлессем дейді. Бірақ ол сөйлескенде оның ішінде қаншама қарсылықтар бар, оны еліктен өткізу керек қой. Ана білімнің бәрін. Еліктен үшін бәрі ата жолының жазбасын оқу керек. Ана үнге жалғаны бар, үн өзінен шығарып тастайды Құранның мінін. Үнге жеттің бе, анасын анауың дұрыс емес. Енді өзінің оқыған білімдерін сұрыптан өткізіп, ақ қарасын ажырмай тұрып, оның бәрін ол жинап алып, оны мен білімдім деген ол ақымақтықты, сондықтан топтан өту керек, бір-бірімен жалғану керек деген соны түсінбейді. Сондықтан осы қағиданы біз нықтап шегелеп қоямыз. Сен кім болсаң о бол, сен әуелі төмендеуді үйрен. Ана сенді қатын да сөксін сені, ана бала да сөксін, соның төзімділікті бір, қателігін бір, мүмкін ол бала болғанмен де, әйел болғанмен де, онда да тұрған бір ерекшеліктер әртүрлі жиналған. Ялмаса сонда қасылықты сен, сол сен соны аңыссаң, сөгіп отыр, сен алдың, сен өзің арты таза қылып, сен оған көмек бересің, анаған жәрдем бересің, қайтып бересің өзіңе деген. Оны құдайдыңыз, осыны көбірек біз ана түсіндіріп жазуымыз керек, сендер жазуларың керек.